Эфирде республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баарлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Баслайбыз ыспайлык жашоодо керек деп аталган биздин радио берүүбүздө. Yirmi avgustta Moskva'nın Zaryadye barkında Kamçatka'dan Kaliningrad'a deyim Orıs Geografiyalık Yamağaçılık Festivali'nin kalıbında kaladın 1500 yaşavşısı em konakları Karışa Şirkeş Respublikası'nın 100 yılına bağıslanğan bayram konsertini karadılar. Bizim regionun artistlerinin yarın programası Karışa Şirkeş Respublikası'nın madaniyat bayılığı dep atalgan edim. Onun katnasuşları Karışa Şirkeş Respublikası'nın Республикасының үкіметлік филармониясының дию театры Ершылар Лаура Акбаева, Любов Ашепкова, Алият Нурлибаева, Аслан Хатсы болдылар. Артистлердің ярқын көрсетулері Қарашай Шеркеш Республикасының халқларының биоэмир өнершілігін этнокультуралық түрлігін ашқылады. Созат Россияның басқа халқларман бізім державады ұлы ем еңіп болмасты етеді деп язған өзінің официалы телеграм каналында Караша Черкеш Республикасының башысы Рашид Темрезов. Yoldaşlar, söyle tınlağınız bizim belgeli şairimiz bolğan Askerbek Kereyev'tin ant dep atalğan yatlağın. Elimizden tınışlığı üçün siz, yanınızda bergensiniz ayamay, ağırlıktı siz köterip bildiniz, yau yolunda tırgasınız kayaday, yaşa uşın soğısqasız yigitler, yaşa uşın tökkensiniz kanlardın, kuldılar elimizden aşitler,
ұлы еңу егітлікпен табылды. Отта янып күймегенсіз дауылдап, суда батып қалмағасыз белгісіз естеліклер. Әр қалада ауылда ескереміз даңқылап сізді бүгін біз. Төмерлеті байрақыларды қабырда, қасыңыздан сізді сыйлап озамыз, оқуда да, құлықта да алдыда, ант етеміз ардайында боларға. Мен кетсем де өмірлерге сөнеспен, мен ешбір де қаралаға дөнеспен. Мен яшарман сіз ерлаған ерларды, елмен бірге кең ауада қырларды. Мен бірге кең ауада қырларда. Мен атарман яңы таңман язлықта, қарт анамдай берекетлі аслықта. Шық туманда еңде ярық йолдыздар, ойнап күлген әрбір ястайым қыздар. Ойнап күлген әрбір ястайым қыздар. Мен яварман ап-ақ қарман қысларда, мен сарқарман шуақ яйып язларда. Терезеге күзем қырман түсермен, аяулыма ал шешекей өзермен. Аяулыма ал шешекей өзерме. Мен көрген мен күн батқаным еректе, сөйтіп яшау сақланығанды еректе. Соқпақларыман ай артымнан кезгенімен, тандыр оттай өлмес сезім сезгенімен, тандыр оттай өлмес сезім сезгенімен. Мен кетсем де өмірлерге сөнеспен, қараңаға ешбір қайта дөнеспен. Бақтым менім яңы ярық ерларда, өктем елде құс етпеске елларда. Өктем елінде құс етпестей еларда, еларда. Бәлі елдастары сөйлетін лаңыз, еғары категориялы оқытушы Насыпхан Дауыловадың Еркен Юрт ауылынан яшаушысы Хусин Абишевтің ақында язған очеркін. 1938 yılda Хосейн педучилищеде құтылды, ама оқытушылық yolman бармады. Оқуда игі көрсетулер мен аэроклубты да құтылды. Эм өзінің авиационный военный училищеге жіберілгенін білді. Хусиннің қуанышы енді қойына сыймады.
Bir neşe künnen son, olarda okuyak yerlerde yeiske giberdiler. Tüsü egzaminler ozdılar. M. Husin, Военно-морской авиационный училищедин студенті болды. Тағы да оқу. 2 yıl оқып, 1940 yılda ол лейтенант атын алып, училиде құтылды. Енді ол летчик-истребитель. Мұнан ол сырт фронтқа, Заполярье, Совет Союзының екі кере батырының Борис Сафоновтың атыман аталған гвардейский краснозамионный истребительный авиационный полкқа құлығытпеге еберілді. 1941 yılдың 22 июні. Ауа тревогасы. Йолдаслар, деді полктың комиссары, бізім елімізге Германия фашистлері шапқынлық еткен. Явдың әскері бізім ажадым, Қара Денгізден Баренцева теңізге дейін өткен. Фронт бірнеше мың километрге созылған. Ясыртыны жоқ, соғыстың біз қиынды саналған кесегіндеміз. Командованиядың сенімін ақыл-аяңызға мен шекленмеймін. Тамада лейтенант Хусейн Имамалиевич Абишев бірінші ауыз соғысқа 1941 yıldың 29 июлінде кірісті. Басқа 8 истребительмен бірге тамада лейтенант Ястың истребителі деңіз бомбардировщиктерді озғарып, янда бармаға керек еді. Бізікілерге немецкий аэродромды жоқ етпеге борыш берілді. Бізім аэродромның үстінде қызыл ракеталар елпілдейділер. Ем сол сәт оқ самолетлардың моторлары өкірділер. Самолетлар бірісінің артынан бірісі көтеріліп, мұрат етіп алынған курспан ұшып, соғаяқ объектке кеттілер. Онда да еттілер. Соғыс басланды. Соғыста бірдей болмаған күшлер. Біздің бір самолет фашистлердің 10 обырғысымен соғыспа керек. Бірден ауада лейтенант Хусейн Абишевтің ұрмаға деген тауысы заңырады. Ол өзі мистер Шмидттің артынан қуып еніді. Міне ол оның құйрығында. Міне ол өзінің И-16-сының бұрынын көтерді, ем күресті басылады. Оның ядралары обырғыстың теніне қадалдылар. Оның фюзеляжы ялын қаплады. Міне обырғыс үйкен күшпен төмен жөнеді. Хусин Имамалиевич мистер Шмидтті яндырып ерге түсірді. Ем өзінің байывой шотын ашты. Бәрі қиынлықларда да өтіп, соғыста советский летчиклер еңділер. Явдың аэродромына үйкен йойым еттілер. Көп самолетлар күйділер. Аэродромның 4 ерінен от шығардылар. Командованиядың борышын толтырдылар. Бізікілердің бәрі самолетларды, летчиклерді саулай өз аэродромына қайттылар. Бүгін летчиклер озған соғыс ақында қызықлы хабар бардырадылар. Олардың ішінен біреуі Хусейнге қарап, Хусейн бірінші соғыста оқ ялдың самолетін яндырып түсіргенінің бір сыры бар бұр, деді Хусейннің ябымына да қарамай басқасы. Оның сыры ұсталық, шыдамлық, деді қатырып. 1943 yılдың май айы. Заполярьедің гері көгі атылған бомбалардан, снарядлардан өкіреді, сызғырады. Қайғы совет халқының мойнына у иландай оралған. Командир Хусинді полктың штабына шақырып, мынадай боевой бұйрық берді. Бізім эскадрильядың бірінші командованиясының сақлайтаған объектінің үстінде яғдың истребительлерін жоқ етпеге, теңізбен келе атырған керванды деңіздің суына батырмаға. Ұшуға сигнал 2 қызыл ракета. Аңладым, елдас командир, борышты толтырмаға сөз беремен, деді өткір сенімлі давазман, гвардияның капитаны Ардина Носес Хусейн. Аэродромды оны теңгілері жадамсыз сақлай еділер. Оларға капитан алдыдағы мұратты аңлатты, ем бәрісі де алғасаулы кепте самолетларына кеттілер. Хусейн Имамалиевичтің алдындағы соғысы 186-шы соғыс еді. Объекте ұшып келгенде эскадрилья Барен Сәбәт деңізбен жүзіп келе атырған явдың үйкен керванын көрді. Явдың самолетлары көплесіп керванның үстінде айландылар. Бізікілер соғаяқ объектінің үстінде келгенде явман қаптырыстылар. Соғыстың бірінші тақиқаларында оқ явдың 2 самолеті яндырылды. Оның бірісін Хусейн яндырды. Қалғанлары сәспеклеп, соғысқа кіріспей арт қайттылар.
Теңиз бен торпедан носицлер келдилер, эм жогордагы биздин самолётлор менен бирге Явга каршы согуп ачтылар. Явдын кемелеринин төгөрөгүндөгү суу кескиленди. Жер-жерде деңиздин түбүнөн кайнаган баганалар чыгып, өзүнүн ахыр заман айландырган көпүршүгүндө кемелерди теңгейип батырып бастадылар. Bizekilerden uzak bolmagan yerde granit kayalarda köründü. Yoğardan olar bağlarına yanatkan kemelerden yabıskanın özlerde yanatkan dayısildiler. Bir neşe taqiqadan olar karalandılar. Yavdın soğu kemeleri tengiz suğunun töbine öz mekanlarını taptılar. Hüseyin eskadrilyası bayevo zadaniyede toltırıp aerodromuna kayttı. Soğısın tamamı Yavdın eki samolyotu yandırıldı. Kervan deniz töbüne batırılgan, bizekiler eş bir göyümsüz aerodromga kaytkan. Soğustan son lötçikler tamaşalar kelip, nemeslerden ağa soğısı nege aşpağan bilgileri keldiler. Komandovaniyanın bildirüvine köre, ol vaqıtta Yavdın aerodromu bizim istrebitellerden diviziyasımın blokirovat etilgen bolgan. Birinci klastın lötçigi, zapastağı mayor Ноғай ұлы Хөсейін соғыс yıllarında yaşauından sosunday көп мәнелі хабарлар бардырмаға болайық. Ол ұлы аталық соғыста 307 ауа соғысын еткен, өзі ялғыз яудың 9, бірге 3 самолетін соғып түсірген, 27 штурм еткен. Соғыста көрсеткен егіттіклер үшін Қызыл байрақтың 2 орденімен, Қызыл юлдыздың орденімен, аталық соғысының орденімен сауқатланған. Үйкон аталық қауғада ерлік көрсеткен Хусин Имамалиевич пен ауылдасылары өктемсейділер. Бәлі юлдастар сөйлесіз тыңладыңыз, жоғары категориялы оқытушы Насхан Дауыловадың Еркін Юрт ауылындағы яшаушысы болған белгілі лётчик Хусин Абишевтің ақында язған очеркін. Ажауласы бұрасақ, тоймай едік тенікке. Тыншаяяқ юрештеп, аз бармадық еліншікке. Ама бір сен көрмедің, көзгө шалын қарп болып. Аты яуан яуындай, кеттің бізден яс болып. Сырыңды айтпаға, теңде болып ел екен. Жолдаслықтың, достықтың, қорқы теңге тен екен. Ама бір сен көрмедің, көзгө шалын қарт болып. Аты яуан яуындай, кеттің бізден яс болып. Sargayadı ölümde, çağı yetip köz bolsa, ne etpege kerekti, yaşav yorku sol bolsa. Ama bir sen körmedin, közgö şalın kart bolup, atı yavan yavınday, kettin bizden yas bolup. Ama bir sen körmedin, közgö şalın kart bolup, atı yavan yavınday, kettin bizden yas bolup. Ah,
Bəli, yoldaşlar, sonman bizim bugünkü radio berumu sonuna geldi. Yaxşılıqla qalınız.